Өткен жылдың мамыр айында жарияланған президенттің нөмірі 24-ші жарлығына сәйкес Ұлттық банк Астана қаласына көшетін болғанда, жақында 8 ай бойы талқыланған мәселенің нақты шешімі шықты. Жарлыққа енген өзгерістер мен толықтырулардың нәтижесінде басты қаржы институты Алматыда қалатын болды. Қазақстан бойынша жиналатын салықтардан 30-35% Алматы қаласы. Алматы қаласынан ешқандай шикізат өндіретін компаниялар жоқ. Бұл жерде енді көбінесе шағын бизнеспен сауда ғой енді. Соның өзінде банкілерге қандай қиын болатын еді. Ана жаққа көшкенде Астанада ондай бизнес жоқ. Сондықтан өте дұрыс қаулы. Бұған қоса Қазақстан қор биржасы да Алматыда жұмысын жалғастырады. Өйткені еліміздегі 120 мыңға жуық қаржы мамандарының 50% Алматы қаласында еңбек етеді. Яғни қаржы институттары Елордаға көшірілсе, мыңдаға маман жұмыссыз қалуы ықтимал. Алматылықтар да қаржы институттары қайда болса, Ұлттық банкте сонда болуы керек деп есептейді. Қазақстанда финансының бәрі Алматыға келіп жатыр ғой. Ал сол игеру үшін, оны дұрыс игеру үшін біз өзімізде болған дұрыс деп ойлаймын Алматы қаласында. Алматы дамыған қала, мысалы, ол анда көшіртінде көшіртпене керек, ол осы Алматыда қалған дұрыс. Мысалы, жұмыс көп, халықтың бәріне жұмыс болады. Ұлттық банк пен Қазақстан қор биржасының арқаға көшпеуі екінші деңгейлі банктер үшін де қолайлы. Өйткені елімізде жұмыс істейтін қаржы институттарының бас кеңселері Алматыда орналасқан. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.